әлемнің жарығын сыйлаған асыл жандарға қалай құрмет көрсетсек те жарасады. Осыдан біраз уақыт бұрын елбасы үкіметке көп балалы әлеуметтік аз қамтылған асыраушысынан айырылған аналарға барлық жағдайды жасауды міндеттеді. Министрлік көп кешікпей іске кірісті. Нәтижесінде көп балалы отбасындағы әрбір балаға 20789 теңге төленеді деген шешім шығарды. Алайда әлі күнге дейін осы бір әлеуметтік көмекті алу кезінде құжат рәсімдеу кезінде түсініспеушіліктер орын алуда. Аналар құжат рәсімдеу барысында қайда барғаны абзал. Жалпы өңірімізде бұл мәселені жеңілдетуде қандай жағдайлар қарастырылған. Атаулы әлеуметтік көмек кімге және қанша ақша төленеді? Осы секілді сан сауалға көзайымның бүгінгі санында жауап қарастырамыз. Бүгінгі күннің өзекті тақырыбын айналған жәрдемақы жайы бүгінгі көзайымның санына арқау болып отыр. Қадырлы көрермен, біз тікелей эфирдеміз, 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Атаулы әлеуметтік көмек кімге, қалай және қашан дәл осы тақырыпты бүгінгі хабарымызға арқау етіп алып отырмыз. Бүгін бізде қонақта таныс болыңыздар. Лаура Жұмабекқызы Қансейітова, көп балалы ана, өзінің мәселесін айтсам деп келіп отыр. Сондай-ақ Әлия Әмреева, Шымкент қаласы жұмыспен қамту орталығының бөлім басшысы. Сондай-ақ Қалдира Кизбай, Отырар аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы. Және Гулизат Сейдазова, медиацияны дамыту орталығы республикалық қоғамдық бірлестігінің халықаралық кәсіби медиаторы. Хош келдіңіздер, бағдарламамызға тақырып түсінікті, бүгінгі күннің өзекті мәселесіне айналған тақырып. Енді барынша көрерменге толық ақпарат болсын, тұшымды жауап болсын деген ниетпен хабарымызды тікелей эфирде арнап отырмыз. Қадірлі көрермен, сұрақтарыңыз болса, жолдасаңыздар болады. Лаура ханым, хош келдіңіз бағдарламамызға. Өзіңіз көп балалы анасыз, телефон арқылы өзіңізді солай таныстырдыңыз. Жақынырақ танысайық. Қанша балаңыз бар отбасында? Менің 5 ұлым бар. Мен өзімде жолдасымда көп балалы отбасыдан шыққанбыз. Сол себепті мен де көп балалы болды армандадым. Алланың берген 5 ұлы бар. Өзіңіздің отбасыңызда қанша? Мен өзім отбасымда 12-міз. Күйеуімде 6-тау. Жақсы. Өзіңіз әзірге 5 баланың анасыз. Кішіңіз қаншада? Кішім бірден асты енді. Бірден асты. Өзіңіз декреттік демалыстасыз, иә? Декреттік демалыста отырмын. Сіздегі мәселе, жолдасыңыз тұрақты жұмыс істемейді, өзіңіз декреттік демалыстасыз, үйдегі табыс көлемі әр айда әртүрлі. Солай ғой. Бұған дейін жаңағы арнаулы мекемелерге барып құжат рәсімдеп көрдіңіз ба? Иә, мен атаулы әлеуметтік көмекке документ тапсырдым. Ол жерде маған 380 мың тағайындады. Оны 3 айда бір, 2 бөліп береді екен. Бірақ ол бізге енді аздау болды. Енді оған ешнәрсе істей алмадық. Өзіңіздің мәселеңізді айтқан кезде бұған дейін үй алу үшін несие рәсімдеген екенсіз. Сол ақшаны жолдасыңыздың тұрақты жалақысы болмағаннан кейін жалпы несиенің уақыты өткеннен кейін ұстап қалған, солай ма? Тарқатып айтып беріңізші. Кәсіби банктен кредит алғанбыз. Соны ай сайын ана жұмыс болмаған екен уақытылы төлей алмадық. Соны осы атаулы көмектің жарты 50% ұстап қалды екен олар, кәсіби банк 50% олар ұстап қалды. Сонымен ақшамыз аз болып қалды енді. Үй алмай қалдық, жұмыста айлықта табыс көзі аз болып жатыр. 5 балаға енді жету аз ғой енді. Өзім ай сайын 10 мың теңге көп балалы аламын. Енді 10 мың теңге жетпейді ол бізге. Жолдасыңыз нақты қай жерде жұмыс істейді? Олар түрлі жұмыс істейді ондай. Мәселен? Қара жұмыстар. Кәдімгі қара жұмыстар. Бір айына бір 50-60 табады. Қай жерден жұмыс шықса сонда істейді? Сол қайда жұмыс істейді. Құрылыста ма? Сол жерлерге барады. Машина айдайды біреулер. Шофер сияқты да, водитель. Әр жерге барып машина деп келеді. Или бір жерде жұмыс шығаса, бір жерге барады әйтеуір сол. Қай жерге бұйырады жұмыс, сол жұмысты істейді. Түсінікті. Демек, сізге осыдан қанша, 3 ай бұрын ба? 3 ай бұрын. Мен қаңтардың 17-сіне өткіздім документті. Маған наурыз айында берілді атаулы көмек. 180 мың шығыпты жартысы. Оның 95 мыңын ұстап қалды кәсіби банк. Сонымен біз енді ар жерінде азау болып қалдық. Кәсіп ашып,
бір мал басын көбейтіп дөңгелеткіңіз келді, бірақ жетпеді. Алия ханымына сұрайықшы, жалпы 5 баласы бар, негізі өрлеу бағдарламасы бойынша бұған дейін өрлеу болып аталып келді ғой, атаулы әлеуметтік көмек, солай ма? Атаулы әлеуметтік көмек болып аталғанына 2017 жылдан бері. Өрлеу бағдарламасы бойынша берілді ма бұл кісіге? Өрлеу бағдарламасы ол 2016-та оның аты өзгерген атаулы әлеуметтік көмек болып. Қазіргі таңда атаулы әлеуметтік көмек. Енді көп халық ол өрлеу жобасы өрлеу деп бізге де қазір айтып келеді. Негізі ол олай емес. Өрлеу басқа, қазір атаулы әлеуметтік басқа деп те шатастырып жатқандар бар. Айырмашылығы қандай? Айырмашылығы бірдей. Оның ешқандай айырмашылығы жоқ. Атау өзгергенмен заты бір. Заты бір. Иә. Бұл кісіге 380 мың теңге төленді, иә? Неліктен аз деп сұрап жатыр. Сұрағыңыз солай ма? Сұрағыңызға мен жауап берейін. Ол табыс көзі ретінде мүмкін әкімшілік сіздің үйіңізге барып көреді. Бізге мысалы құжат тапсырады. Біз ол құжаттың бәрін алып, яғни біз ары қарай екінші не бойынша, мәселе бойынша біз әкімшілікке жолдаймыз ол құжаттың бәрін. Ол құжаттың бәрін алып, әкімшілік үйме үй барып тексеріліп, тексеру зерделеу жүргізеді. Және сол зерделеуде мысалы шыны керек жұмыс істемейтін халықтар, бірақ жеке кәсіпкермен айналысып, ол табыс көзі жақсы болып, жақсы жағдайда тұратындар да бар. Яғни ол жақсы жағдайда тұратын болса, ол аудан әкімшіліктері табыс көзі олар қоя алады. Сол табыс көзбен мүмкін келген шығарсыз сіз бізге да. Мүмкін сізге аудан әкімшілігі табыс көз қойған шығар. Сен қалай жауап бересіз? Аудан әкіміне бардым. Сөйтем олар сұрады менен, күйеуіңіз қанша табады деді. Әр кезде арқылай табады дедім. Сөйтем онда табыс көзі 30 мың деп жазайық біз деді. Мен білмеймін ғой, бірінші тапсырып тұрмын ондай нәрсені. Онда сондай болып тұр ғой, онда бұл кісіге 30 мың табыс көз қойған, аймамай. Значит, сол себептен біз 30 мың табыс көзі бар. Сосын өзіңіздің жаңа 4 баладан көп балалыға 10 мың 5 теңге болған, иә, ол кезде. Сол 10 мың 5 теңгесі қосылып, сонымен 40 мың 5 теңге болып есептеніп тұр аймамай. Яғни ол 40 мың 5 теңгені біз ол кезде тапсырған болатын болса, ол 14849 теңгеден есептелінген. Сол себептен бұл кісіге 14849 теңгеден есептелгеннен кейін 380 мың теңгеден шыққан, иә, жылына. Соның жартысы 3 айға бөлініп түсіріледі, жартысы 3 айдан кейін тағы да түсіріледі. Солай екі бөлініп түсіріледі. Ал бірақ ол кезде ол кездегі заңға сүйенген кезінде ол 14849 теңге ол 6 айға есептелініп берілетін тұғын. Ал қазір мынау 1 сәуірден бастап жобамыз жоба бойынша айтылатын болсақ, енді заң 15-нен бастап заң күшіне енеді деп айтылатыр. Оған сүйенетін болсақ, қазір 1 жылға 6 ай емес, енді 6 ай қосылып 1 жылға есептелініп төленетін болып тұр. Енді бұл кісінікі автоматты қазір e-халық деген база орнатылды бізде. Бұл кісілер автоматты түрде 6 айдан ары қарай 6 айға есептелініп, бұл кісіге қосымша ретінде төленіп беріледі. Демек қанша теңге шығуы мүмкін? Енді 310-ны нақты былай қазір не алмаймыз, оны есептелін, автоматты түрде есептелінеді ол. Енді бұл кісі көп балалардың санатына 789 теңгемен есептелінеді ғой. Көп балалардың санатына жатады, сол себептен бұл кісінің әрбір баласына 20 мың теңге төлену мүмкін ба? Әрбір баласына 20789 теңгеден төлену керек. Ол үшін қандай құжат рәсімдейді енді, қай жерге барады? Бұл кісі енді бізге келудің қажеті жоқ. Бұл кісі өйткені осы 2019 жылдың январ айында, қаңтар айында берілген. Яғни осы 2019 жылға бұл кісіге 1 жылға есептелініп, біз төленіп беріледі. Демек құжат базада болғаннан кейін қайта құжат рәсімдеудің қажеті жоқ қой? Қажеті жоқ. Түсінікті. Атаулы әлеуметтік көмек 1 шілдеден бастап емес, 1 сәуірден бастап төленеді деп айтылып жатыр. Дәл осы тұста енді біздің арнамызға да хабарласып жатқан аналардың қатары көп. Бұл мәселенің түйінін тарқатып айтып берсеңіздер деп шағымданатындар да көп. Соның ықпалымен осы хабарды әдейі арнап отырмыз. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. 53 94 72 байланыс телефонымыз. Өзіңізді мазалаған сұрақтарыңыз болса, жолдасаңыздар болады. Енді атаулы әлеуметтік көмек дегеніміз не? Осыған нақты тоқталайықшы, мәнісін тереңірек ашып айтып беріңізші. Және ол қалай тағайындалады? Атаулы әлеуметтік көмек дегеніміз бұл, яғни отбасы мүшелеріне табыс көзінің мұқтаждық ретінде, мұқтаж есебінен төмен отбасылардың барлығына төленетін атаулы әлеуметтік көмек болып табылады.
Яғни атаулы әлеуметтік көмек бұл екі түрі бар, шартты және шартсыз болып бөлінеді. Шартты түріне бұл отбасы мүшелерінің біреуі жұмыспен, жұмысқа жарамды, яғни жұмысқа жарамды, жарамды ретінде және мұқтаждық, бағана кедейлік шегі 50%-ден 70%-ға өсті ғой, сол 70%-нан төмен отбасыларының барлығы кіреді шартты ақшалай көмекке, ал шартсыз бұл еңбекке жарамдылығы шектеулі, яғни ол жалғыз басты ана, болмаса қамқоршысынан айырылған сол кісілер, болмаса ол өзінің денсаулығына байланысты жұмысқа жарамсыз болса, және көп балалы болса, сол кісілер шартсыз ақшалай көмек ала алады. Демек, шартты шартсыз деп бөлінуінің басты себебі осында ғой. Иә, осында. Енді атаулы әлеуметтік көмек 1 сәуірден бастап жаңа формада жүзеге асырылып жатыр. Жаңа форманың жаңалығы неде? Бұрынғыдан не өзгерді? Жаңа форманың жаңалығы ол қазір айтып отырмыз, мына Лаура ханым айтып отыр. Ол кезде бағана көп балалы, 4 баладан жоғары көп балалы есептелінетін тұғын, және стипендиялары есептелінетін тұғын. Ал қазір ол, мысалы, көп балалы ретінде есептелмейді, және бағана 14789 теңгеден, ол кезде 50% тұғын ғой, енді 70%-ға өсіп, ол 20789 теңге болды. Яғни 20789 теңге болып өсті 70%-ға, және бағана көп балалы ретінде ол есептелмейді, алтын алқа, күміс алқа олардың барлығы есептелмейді, және мүгедектік, туылмалы мүгедектіктің қараушысына есептелінеді, балаға қараушы ретінде ата-анасына есептелінеді, бірақ мүгедек баланың өзінің есептелінбейді. Түсінікті. Ал қандай дүниелер есептеледі, бұны көрерменнің қоңырауынан кейін жауап алайық. Желіде күтіп қалған көрермен бар. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Берілетінге қарамал есептелінеді, азғана тауығы болса ол есептеді, алма бақтары, баудағы бақтар есептелінеді, бәрі қаражат көзіне есептелінеді деген рас па. Онан кейін жолдасым екінші группа, мүгедегі өзім көпбалалы алтын алқа иегерімін. Ол да кіреді ма? Екі балам студент оқиды, қолымда қазір 5 бала. Олардың стипендия грант бөлімінде оқиды, ол да есептелеме, соны білгім келеді. Рахмет. Қай өңірден хабарластыңыз? Байланыс үзіліп кетті. Қала тұрғыны болуы мүмкін? Ол екінші топтағы мүгедек ол есепке кіреді. Өйткені 18 жасқа дейін, бала кезінен мүгедектік 18 жасқа дейін ғана есептелінбейді деп айтылған, жазылған. Ол 16 жасқа шейін, ол, яғни айтады ғой, детский инвалид деп 16 жасқа шейін. Туа бітті болса. Туа бітті болса. Ал 16 жастан ол уже 18 жасқа шейін, ол бірінші топ, екінші топ, үшінші топ боп бөлінеді. Ол да есептелмейді 18 жасқа дейін. Ал 18 жастан жоғары мүгедектік ол есептелінеді. Жаңа айтылып отыр, екі баласы студент деп, стипендиясы алады, грантта оқиды, ол есептелінбейді, есепке алынбайды олар. Түсінікті. Құжат өткізу үшін жұмыспен қамту орталығына бару керек, нақты қандай құжаттарын ала барсын? Жұмыспен қамту орталығына бару керек. Қазір біз халыққа ыңғайлы ретінде, біз қазір халыққа қызмет көрсету орталықтарына, әр аудан, бізде қазір 4 аудан бар ғой, сол 4 аудан, яғни халыққа қызмет көрсету орталықтарына отырғызылған, және аудан әкімшіліктеріне 4 ауданға отырғызылған халыққа, яғни ыңғайлы болсын деп, тұрғылықты жерлері жақынырақ болсын деп, сол жерлерге барып құжат тапсыруға өтініш білдіруге болады. 4 аудан бойынша 4 халыққа қызмет көрсету орталықтарында, және 4 аудан әкімшіліктерінде, және жұмыспен қамту орталығында да. Түсінікті. Ал аудандардағы ахуал қандай? Осы орайда бізге Отырар аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Қалдира ханым келіп отыр. Жалпы Отырар ауданы бойынша қанша көп балалы ана бар? Қаншасы құжат рәсімдеп үлгерді? Саламатсыздар ма? Жалпы Отырар ауданы бойынша бізде 3996 отбасы бар. Талдау жүргізіп, оның барын әлеуметтік картаға енгізгенбіз. Осы 3996 көп балалы аналардың ішінде талдау нәтижесінде 1875-тей отбасы алуға құқықтары бар. Оның ішінде бүгінгі таңға біз қабылдаған өтініштер 1190. 1190 азаматтан өтініш қабылданды. Қазір оның құжаттарын
базар хла алу жұмыстары жүргізетін болады. Ақпараттандыру жұмысы қалай жүргізіліп жатыр? Ехалық ақпараттандыру жүйесіне біз қазір 95% орнаттық. 95% болу себебі аудан көлеміндегі 2444 отбасының өзге ауданнан тыс өңірдерге көшіп кетумен орын алды. Сонымен біз ехалық жүйесіне толық ендіріп, бүгінгі таңда толық дайын болып отырмыз. Және ауылда жерлердегі көп балалы отбасыларға микрокредиттер мен гранттар беріледі деп айтылды. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында іске асырылатын бұл жобаға көбіне кімдер жауап береді? Әрине, бұған енді жауапкершіліктен қашуға болмайды. Әлеуметтік жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде, ал жалпы бұл несие түрін алуға жұмыспен қамту орталығына келеді. Бүгінгі таңда бұл несиенің көлемі, гранттың көлемі 250 мың теңге болса, бірінші жылдан бастап 505 мың теңге болады. Бұған жаңа жұмыспен қамту орталығына келіп, сол жерге кеңес алуына болады. Дәл осы бағдарлама бойынша құжат рәсімдеп үлгергендер бар ма қазір? Жоқ, әзірге жоқ. Бәлкім ақпараттың кемшін түсіп тұрған түсі шығар? Жоқ, ақпараттың кемшін түсі емес. Жалпы айтып отырмыз, 505 мың теңге бірінші жылдан, сондықтан халық әзірге асықпауда. Қандай мәселе қазір шешімін таппай жатыр Отырар ауданы бойынша? Қандай мәселе бойынша көрерменге айтарыңыз бар? Енді шешімін таппай жатқан мәселе жоқ деуімізге болады. Өйткені барлық тиісті нормативтік құқықтық актілер қолымызда бүгінгі таңда. Ехалық ақпараттық жүйесі жұмыс істейді. Барлық шешімін таппаған бір мәселе бар еді. Ол жаңағы ауыл округтерінде, бізде 4 ауыл округінде байланыс каналы жоқ еді. Оны да шешімін тапты. Кеше 4 сәуірден бастап барлық ауыл округтерінде байланыс каналдары орнатылып, ехалық жүйесі толығымен жұмысқа шығып тұр. Сондықтан шешімін таппаған мәселе бұл жерде жоқ деп айта аламын. Түсінікті. Жәрдемақыны алу үшін құжаттарды айдың басынан бастап өткізген дұрыс па? Жоқ, әлде ол айдың қай уақытында тапсырылса да сол толық төлемде жәрдемақыны ала ала ма? Бұл ол айдың басы не аяғы дейтін жоқ. Мысалы, 30 сәуір күні келіп өткерсе де, ол азаматқа 1 сәуірден бастап тағайындалып төленетін болады. Түсінікті. Енді осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Қоңырауын қабылдайық, сұрағын тыңдайық. Сәлематсыз ба? Мынау жаңағы АСП дейді ғой, сол АСП-ға кіретін жаңағы төленетін ақшаның ішінде есептелетін мынау сиыр есептеледі екен. Біз естуімізше бір сиыр болса ауылда, ол сиыр есептеле ма, қалай ол есептеледі? Одан кейін огородымыздағы бір 5-6 сау алмамыз болса, ол да есептеле ма, есепке жата ма? Демек, қораңызда ірі қара малдан тек сиыр ғана бар ма, бір бас? Бір бас сиыр, иә. Қай ауданда тұрасыз? Қай жерде тұрасыз? Төле биде, Леңгір қаласына қараймыз. Сізге келіп, сіз өзіңіз құжат өткіздіңіз ба? Негізінде 9 бала шығамыз. Үлкендеріміз өсіп қалғанда, екеуі студент, одан кейін үшеуі мектепте. Үйде, екеуі Алматы қаласында оқиды. Әлия ханым, сұрағыңыз бар ма? Анықтап алатын мәселеңіз? Қалай-қалай? Сұрағым, ол әрі қарамалға ол есептелінетін толық жазылмаған. Қазіргі шыққан жобада ше. Енді ол есептелінеді деп те жазылған жоқ, есептелмейді деп те жазылмаған. Оны енді 15-не нақты заң шыққанда осыл жерден көруге болады. Демек, әлі заңда ол нәрсе көрсетілмеген ғой, е? Ол жобада жоқ. Түсінікті. Жауапты нақтап алдыңыз ба? Өкінішке орай байланыс үзілді. Енді дәл осы тақырып төңірегінде біздің арнаның тілшілері дайындаған арнайы бейне материал бар. Соны тамашалап алайық, онан соң хабарымызды қайта жалғастырамыз. Бақтыгүл Батташева өткен жылдың мамыр айында атаулы әлеуметтік көмек алу үшін жұмыспен қамту орталығына өтініш тастаған. Арнайы комиссия ерлі зайыптылардың тұрақты жұмысының жоқтығымен 18 жасқа толмаған 4 баласының барын ескеріп, өтінішті қанағаттандырыпты. Нәтижесінде 383 мың теңгелік шартты көмек алған. Осы сомаға пластик жасайтын цехті іске қосқан. 380 мың теңге алдым, соған аппарат алдым, әлі жетпей жатыр аппарат. Соны алып істетіп отырмын.
Бұған дейінгі өрлеу бағдарламасы атаулы әлеметтік көмек болып өзгерген еді. Енді 2019 жылдың мамыр айынан бастап бұл көмектің атауы да тәртібі де өзгереді. Сәуір айының соңынан бастап отбасындағы кәмелет жасына толмаған әрбір балаға 20879 теңгелік көлемінде жәрдемақы беріледі. Биыл Келес ауданындағы 5065 отбасы әлеметтік көмек алады. Осы атаулы әлеметтік көмекке өтініш бергеннен кейін бұл семьяға 383130 теңге атаулы әлеметтік көмек бойынша шықты. Өзін осы Абай ауылындағы бақшаға, Әделе деген бақшаға орналастырдық. Күйеуі кішкентайына қарап, жаңағы кішкентайына қарап қалды. Осы ақшаға өздері ұйымдастырылып, цех ашып, қазіргі таңда осы цехпен өз күндерін көріп, кедейлік шегіне шығып отыр. Ал жаңа әлеметтік көмектің көлемін базанықтап береді. Күміс, алтын алқаның қаржысы мен студенттің шәкіртақысы есептелмейді. Оңтүстік арнасының эфирінде көзі айым бағдарламасы, біз тікелей эфирдеміз, 53-94-72 байланыс телефонымыз. Атаулы әлеметтік көмек кімге, қалай және қанша теңге төленеді? Осы тақырып төңірегінде бүгін көзі айымның санын арнап отырмыз. Қалдира ханым, расында осы жәрдемақыны төлеу кезінде отбасындағы табыс мөлшері қанша болу керек деген сұрақ барлық көпбалалы отбасын, әлеметтік аз қамтылған отбасыларды мазалайды, иә? Осы сұрақты өзіңізге қояйыншы. Енді бұл сұраққа жауап беру қанша болу керек. Енді ол алған табысына байланысты болады ғой. Жалпы жаңа менің әріптесім Аля айтып кеткенінде жаңағы кедейшілік шегінен төмен отбасылардың барлығы да ала алады. Бұл жерде тек қана көп балалы аналар ғана емес. Мен осы өзімнің немде біз талдау жұмыстарын жүргіздік. Мысалы, талдау жұмысының барысында біз өткені халықпен көп кездесеміз. Соның барында бізге мемлекет маған не беріп жатыр деген сұрақтар көбіреп түседі. Сол кезде біз талдау жүргіздік. Талдау барысында бұрынғы 18 жасқа дейінгі мемлекеттік жәрдемақы алып жүрген кездегі, онан осы 1 сәуірге дейінгі кездегі, онан 1 сәуірден кейін қанша болатындығын болжамды есептеп көрдік. Сонда аудандағы, көбінесе біздің ауданымыз енді көп балалы аналарымыз көп болғандықтан, біз 9 балалы отбасыны алдым. Отбасын, 9 баланың отбасын алған кезімізде, мысалы, 18 жасқа дейінгі мемлекеттік жәрдемақыларды алған кезде, сол 9 баласы бар отбасы бір жылда 330 мың теңге деген алатын болатын. Ал енді кедейшілік шегі жаңа күнкөріс себетінің 50% кезінде ол отбасы 1 миллион 600 мың теңгені жобасында алды. Ал енді қазіргі таңдағы шақсақ, сол отбасы 3 миллионға жуық қаржы алады. Осыны мен әдейі салыстырмалы түрде жасаған себебім жаңағы мемлекет тарапынан көп балалы болсын, аз қамтылған отбасылар болсын көрсетіліп жатқан көмектің мөлшерінің қаншалықты екендігін қазір айтқым келіп отыр. Енді жаңа телефон қоңырауларынан аңғардық, бір балам студент, бір балам жаңа мүмкіндігі шектеулі жан деп айтып жатыр. Жалпы қай жастағы балаларға осы атаулы әлеметтік көмек төленеді? Жалпы ол 18 жасқа дейінгі барлық балаға және 23 жасқа дейінгі жоғарғы оқу орындарында болсын, мынау колледждерде деп айтамыз ғой, соларда болсын оқитын, немесе 23 жасқа дейінгі магистратурада оқып жатса да, олардың барлығына да жаңағы 20789 теңгеден есептелетін болады. Түсінікті. Енді көп балалы аналардың мәселесі шында барлығымызды алаңдатады, және де тек қана осы жәрдемақының жай ғана емес, отбасындағы кекілжің, алимент өндіру, сондай-ақ алименттен түскен ақша да осы жәрдемақыны алуға кедергісін келтіре ме? Дәл осы сұрақтар шында барлығымызды мазалайды. Осы тұста Гүлизат ханым, өзіңізді арнайы шақырып отырмыз ғой. Рамазан айының қарсаңында өздеріңіз қайырымдылық мақсатта жаңа жобаны қолға алып жатыр екенсіздер. Осы қазіргі бүгінгі күннің өзекті мәселесімен тұспа-тұс келетін сияқты, е, алған бағдарламаларыңыз ол көпбалалы аналардың мәселесін бірінші кезекке қойып отырсыздар. Солай ма? Қандай-қандай дүниелерді, қандай-қандай сұрақтарды қамтисыздар? Саламатсыздар ма? Біз республикалық қоғамдық бірлестік медиация дамыту орталығы, кәсіби халықаралық медиаторлар. Жалпы біз жұмыс жасап жатқан уақытта бүгінгі таңда отбасы дауына байланысты қарқынды түрде жұмыс жасап жатырмыз. Ажырасу санын азайту мақсатында отбасыларды сақтап қалуға, отбасыдағы өсіп жатқан балалардың
толық отбасыда өсуіне мүмкіндік беру үшін бүгінгі таңда қарқынды түрде жұмыс жасап жатырмыз. Жақында ғана осы аталған атаулы көмек бойынша басталғаннан кейін біз ойлана келе өзіміздің тарапымыздан 100 анаға, яғни көп балалы отбасыға көмек көрсетсек деп арнайы осындай жоба аштық. Жобаның негізгі мақсаты бізде мынандай мақсат болды. Біріншіден алимент өндіре алмай жүрген аналар саны өте көп. Өтінім беріп жатқан аналар саны өте көп. Және сол алимент өндіре алмай жүрген аналарымыз атаулы әлеуметтік көмектен де қағылып жатыр қай жағынан. Мысал ретінде түсіндіріп өтейін қазір. Бір ана осыдан 5 жыл алдын соттасып ажырасқан, соттың шешімі шыққан баласына жаңағы өндіріп алуға соттың арнайы шешімі шығарылған. Бірақ ана сот орындаушыға өткізгеннен кейін әкеден ешқандай да борышкерден алимент өндіріп отырған жоқ. Енді осы кісінің мәселесі қалай шешілді, көрерменнің қоңырауынан кейін білейік, шеткені желіде ұзақ күтіп қалды. Өкінішке орай байланыс қайта үзіліп кетті, я жалғастырыңыз. Бес балалы ана, атаулы әлеуметтік көмекке барып өтінім берген уақытында ол кісіге бұрынғы жолдасыңыздан, яғни борышкерден алимент өндіріңіз деген түсіндірме жүргізілген жұмыспен қамтудан. Сот орындаушыға барған уақытта сот орындаушы ол кісінің қазіргі таңда іздестіруде жүргендігін атап өткен. Демек, ана мемлекет бергелі отырған әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмектен қағылып отыр деген сөз. Ана бізге арнайы өтініммен келді. Өтініммен келгеннен кейін біз жұмыс жасадық, ол кісінің жолдасын таптық. Жолдасын тапқаннан кейін ол кісілердің арасында өзара келісім келтірдік және бес баласына арнайы әлеумет тағайындадық. Екеуара келісімнен кейін жасалынған алименттік жаңа келісімнен кейін ол құжатты жұмыспен қамтуға апарып өткіздік. Табыс көзіне есептелінді әрине ол, бірақ ана бүгінгі таңда 5 жастағы баласымен үйде отырғандықтан екінші тарап жоқ, яғни әкесі жұмыспен қамтитын шартсыз түрде бұл кісінің еңбек ақысы есептелініп отырып, ол кісіге атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді. Жақсы, енді көрерменнің де сауалын тыңдай кетейікші осы тұста. Көрермен, эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойсаңыз. Алло. Алло. Көрермен эфирдесіз, сұрағыңызды қойсаңыз. Амен. Ана бүгіндік туралы жәрдемақы есептелді деп жатыр. Ал бұл есептелді, біз оны емделуге аламыз ғой. Бала шаға асырау үшін емес қой ол. Қазір үлкендердің мүгедектігі есептелді. Сұрағыңыз, Қалдира ханым. Енді бұл жерде үлкен мына 18 жасқа дейінгі мүгедек балалардың ғана жәрдемақысы қосылмайды, ал үлкен 18 жастан асқан үлкен азаматтардың барлығының да мүгедектік бойынша жәрдемақысы қосылады. Бірақ кеше өздеріңізге белгілі, осы біздің Шымкент қаласыменен оңтүстік Түркістан өңірінде министр Сапарбаев болды. Сол кісіге сұрақтар қойылды жеке қабылдауға барған кезінде. Сол кезде Бердібек Мешбекұлы әрине бұныменен мәселені тоқтап қалмайтынын, қарастырылатынын әлде болса атап өтті. Ол өйткені шындығында да бір жылда барлығы зейнетақыны мүгедектікті алып тастасақ, ол кезде ол мемлекет деген бюджет деген резина емес қой. Оны қарастыру керек, кіріс көздері қайдан болады есептелуі керек. Мысалы, мен өзімді айта кетсем, биыл бізге 900 миллионға жуық қаржы тек қана осы атаулы әлеуметтік көмекке бөлініп отыр. Ал мен әлеуметтік салада осы 10 жылдан астам уақыт осы салада келе жатырмын. Мұндай қаржыны біз жаратқан емеспіз. Осының өзі қаржы көзінің қаншалықты екенін білдіреді. Сондықтан әзірге үлкен жаңа 18 жастан асқан азаматтардың мүгедектігі қосылады. Оны түсінеді, бірақ ол кішкене уақыт керек. Түсінікті. Енді Гүлизат ханым, дәл осы жобаның бастау алғанына қанша уақыт болды және қанша анадан өтінім түсіп үлгерді? Жобаның бастау алғанына көп болған жоқ. 10 күннің көлемінің шамасында жоба іске асырылды, бірақ жобаның барысында бүгінгі таңда бізге жалпы саны 200-ден астам өтінім келіп түсті. Бұл тек атаулы әлеуметтік көмекке ғана түсірілген
жаңа өтінімдер емес. Бұның ішінде бірақ басым көпшілігі, яғни 118 өтінім осы атаулы әлеуметтік көмекке байланысты алимент өндіру мәселесі бойынша түсіп отырған өтінім. Қазір таңда біз жұмыс жасап жатырмыз. Осы орайда тағы бір айтып өтетін жайт, бүгінгі таңда жұмыспен қамту басшылығымен, басқармамен жалпы жұмыс жасалынып жатыр. Алдағы уақытта әр ауданға, әр халыққа қызмет көрсету орталығына жеке-жеке медиаторлар отырылатын болады. Жаңағы ЦОН қызметкерлерімен бірге отырып, сол жерде консультация, яғни кеңес тегін беріледі. Қалай жұмыс жасауға болатын, алиментті өндіру арқылы немесе медиативті келісім арқылы, алиментті өндіру арқылы алу арқылы атаулы әлеуметтік көмекті алуға болатын туралы түсіндірме жұмыстары жүргізілетін болады. Бүгіннен бастап Қаратау ауданы әкімдігінде біздің медиаторлар өз жұмысын бастап кетті, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы орайда тағы бір айтып өтетін жайт, егер расымен де алимент өндіруге байланысты атаулы әлеуметтік көмекті ала алмай жүрген аналар болатын болса, біз алдағы уақытта өз тарапымыздан көмегімізді беруге дайынбыз. Бүгінгі таңда ол жоба негізінде біз тек қана алимент мәселесі бойынша ғана емес, отбасы дауы, еңбек дауы, қарыз мәселесі, аса ауыр емес қылмыстар бойынша да жұмыс жасап жатырмыз өтінім бойынша. Бірақ бұл жоба бүгінгі таңда тек қана Шымкент қаласында ғана іске асырылып жатыр. Алдағы уақытта республика көлемінде іске асыру ниетіміз бар. Егер қандай да бір мәселе болатын болса, онда біз көмек қолын созуға әрдайым дайынбыз. Түсінікті. Лаура ханым, сұрағыңыз бар ма? Жалпы өзіңізге қажетті ақпарат ала алдыңыз ба? Тағы қандай мәселе сізді мазалайды? Мен неге кеше атаулы әлеуметтік көмекке барып едім. Мен ай сайын 21 мыңға өткізе аламын ба деп. Сосын олар 6 айдан кейін келесіз, отчет тапсырасыз дейді. Бан алған ақшама. Сосын бір өткізесіздер дейді. Сондай. Жаңаған Әлия ханым айтты ғой, енді сіз бізге келмесеңіз де болады, біз құжатыңыз базада тұр деп. Солай ма? Солай айтты ғой мана. Отчет тапсырасыз дейді. Оны сізге кім айтты? Неге бардым ғой атаулы әлеуметтік көмекке қыздарға. Сен отырған қыздарға. Бұл жерде Лаура сізге мен түсіндіре кетейін, қазіргі қолданыстағы заңнама актілеріне сәйкес, сіз әлеуметтік шартқа отырдыңыз, әлеуметтік шартқа отырған кезіңізде біздерде ассистенттер деген бар, консультанттар деген бар. Сол азаматтар ай сайын, бұл кісілер келмейді, сол азаматтар ай сайын сіздің үйіңізге барып, үйіңізге бара отырып, әлеуметтік келісім шарттағы, егер шартты болатын болса, шарттың орындалып жатқан жатпағандығына тексеру, зерделеу жүргізеді. Оны жасайтын ассистент. Ол сізге отчет тапсыр деп, ол айтқаны дұрыс емес, ассистент барады дейміңізге. Сіз дұрыс естімей қалған болмыз. Ассистенттер барады. Есепті ассистенттер тапсырады. Ол жерде жазылмаған. Бұл кісіге қай уақыттан бастап, әлгінде 5 баласына берілетін 20 мың теңге төленуі мүмкін 6 айдан кейін ба? Жоқ, ол балалар жәрдемақысы емес жалпы 20 мың лаурада. Бұл қазір біздің халықтың арасында бізге де алдымызға келеді. Мемлекет тарапынан дейді, балалар жәрдемақысы деп айтты ғой дейді. Жоқ, бұл балалар жәрдемақысы емес. Бұрын естеріңізде жаңағы әлі айтып кетті. Тек қана есептеген кезде, бірақ есеппен жүретін тұғын. 1 сәуірге дейін. Ол деген сөз жаңағы жан басына шаққандағы табыс пен кедейшілік шегі екеуінің арасындағы айырма. Ал 1 сәуірден бастап екі түрлі есеппен жүретін болады. Яғни ересек азаматтарға, үйіндегі 18 жастан асқан, еңбекке жарамды, ол азаматтарға жаңағы үйінің жан басына шаққандағы табысы мен кедейшілік шегінің айырмасы есебінде. Ал 18 жасқа жетпеген немесе 23 жасқа дейінгі түрлі оқу орындарында оқитын студенттер үшін ол 20789 теңге. Сондықтан балаларға деп аталып кетуі сондықтан да. Бірақ бұл да атаулы әлеуметтік көмек. Жаңа кім Лаура түсінбесе, жаңа әлі айтып кетті. Сіз қаңтар айында тапсырған болсаңыз құжаттарыңызды, сізге 1 сәуірден бастап орталық дейді, яғни министрліктің тарапынан болу керек, автоматты түрде есептелініп төленіп беріледі. Жүргізеді. Егер де ол мейлі шартты болсын, а шартты негізі 3 айға, шартсыз 3 айға дайындалған болады. 6 айға деді маған. Жоқ, ол қазіргі. Сондықтан сіз шарттыға қатысқан бұл кісі 6 айға ертең 1 сәуірден перерыв үшін жүреді да. Қайта есептеу, иә? Қайта есептеу. 6 ай біткеннен кейін, сіз егерден кедейшілік шегінен сонда да аспайтын болсаңыз, қайтадан келіп обращаться етуіңізге болады. Жалпы мен айта кеткім осы тарапта, мынау атаулы әлеуметтік көмектің өзі беріліп жатқан. Жалпы бұны мақсатының өзі де халықты кедейшіліктен шығару. Негізгі мақсаты. Бұл жаңағы бір алдың, бұдан тоқтап қалды деп айтқанымыз дұрыс болмайды. Себебі сол азамат
өзінің шартын орындайған болатын болса, пока кейесілік шегінен шығып кеткенше, мемлекет тарапынан сүйемек. Көмек ретінде беріледі, иә. Түсінді. Нақты жауап алдыңыз ба? Түсін алдыңыз ба? Иә, түсін алдым. Түсінікті. Енді дәл осы бір атаулы әлеметтік көмекті алу кезінде құжат рәсімдеген кезде тұрғылықты мекен жайы тіркеу болу қажет па? Мәселен, Шымкентте тіркеуде тұрғанмен Таразда не болмаса басқа қалада жұмыс істеуі мүмкін ғой? Ол Таразда басқа қалада жұмыс істесе болады, бірақ тұрғылықты жері Шымкент қаласы болу керек, және тұрып жатқан жері ол да Шымкент қаласында болу керек. Жұмыс орнына байланысты емес. Жалпы енді бүгінгі таңда соңғы статистикаларды айтып өтейікші, Шымкент қаласында қанша көп балалы ана бар, және оның қаншасы құжат тапсырып үлгерді? Бізде статистика бойынша 31800-ге жуық көп балалы аналар бар деп есепке кіреді. Бірақ қазіргі таңда бізге кешегі күнге дейін бізге уже 8000-дай көп балалы ана бізге уже өтініш білдірген осы уақытқа шейін. Енді мүгедек баланы асырап отырған ананың жәрдемақысы 30%-ға өседі деді осы жаңа форма бойынша. Аналары бұл көмектің түрінен хабардар ма? Жалпы құжат рәсімдеген кезде осы мәселе бойынша да документ жинап жүргендер бар ма? Бұл бойынша документ әзірге жинақтап қажет жоқ, себебі ол автоматты түрде бізде ешқандай құжат рәсімдемейді, иә, корпорацияға қатысты мәселе бұл негізі, да, зейнетақы төлеу орталығы деген бар, сол жерде барлық жаңағы баласына күтім жасап отқан аналардың барлығы бар, ол автоматты түрде жүруі керек. 41000 теңге болады деп күтілуде. Ол бірінші шілдеден бастап, иә. Гүлизат ханым, жалпы сіз айтқан мәселе төңірегінде аналар арасында бір өзекті тақырып екені түсінікті ғой. Жалпы сіздің көмегіңізді алу үшін, осы бір қайырымдылық шарасына қатысып қалу үшін қайда барып, қандай құжат өткізеді? Біздің бұл жасап жатқан жобамыз негізінде кез келген Шымкент қаласының және Түркістан облысы бойынша кез келген көпбалалы ана, біз көпбалалы ана ретінде 3 баладан жоғары аналарды есепке алдық, көпбалалы ана және жалғыз басты аналар келіп бізге Шымкент қаласы Нұрсәт ықшам ауданына келіп бізге өтінім тастауға болады. Өтінім қабылдау кезінде бізге ол мәселесі бойынша тиісті құжаттарды сол жерде өзіміз сұрататын боламыз. Бұл жерде консультация, яғни кеңес беру тегін, және қызмет көрсету тегін. Ешқандай қызмет түрі үшін ақы алмайсыздар? Ақы алынбайды. А бұған дейін бұл ақылы түрде болды, иә? Біздің қызмет негізі мемлекеттен арнайы төленіп отырған қаражат жоқ, бірақ дегенмен де қатып қалған көліп отырған бағада жоқ. МРП көлемінде жұмыс атқарылады бізде де, бірақ бұл жоба негізінде біз тек қана тегін қызмет көрсету аясында ғана жұмыс жасап жатырмыз бүгінгі таңда. Жоба негізінде қазір таңда 200-ден астам ана уже өтінім беріп қойды бүгінгі таңда, бірақ алдағы уақытта біз бұл жобаны жалғастырамыз. Кез келген көмекке зәру анаға, тіпті осы атаулы әлеуметтік бойынша көмек ала алмай жатқан, қандай құжат толтыру керек екенін білмей жатқан аналарға да құжаттың рәсімі бойынша көмектесуге дайынбыз. Түсінікті. Жақсы. Лаура ханым, сіздің мәселеңіз төңірегінде және сіз секілді қанша аналар бар, сол мәселе төңірегінде бүгін хабарда арнайы арнадық қой. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Көкейіңізде сұрақтарыңыз болса, қойсаңыз болады. Үй мәселесі болып тұр, негізі сұрақ. Бізде қазір үйіміз жоқ енді. Осы пәтер жалдап тұрасыз ғой? Иә. Құжат өткізіп көрмедіңіз ба? Құжат өткізуге барып едім соңғы. Сөйтсем ол жерде 3-4 деген справка алу керек ма сіздерден барып? Ол справкаға барсам күйеуім жұмыспен қамтуға тіркелу керек екен. Ол жерге барсақ тағы бір документтер көп екен, әйтеуір ойдағыдай документ бітпеді әлі. Құжат жинаудан бас тартып? Жоқ, жинаватырға әлі құжат. Көп екен да құжаттар жинайтын. Енді жолдасыңыз жұмыссыз екен, жұмыспен қамту орталығына барып неге жаңа өтініш білдірмедіңіздер? Жолдасыңыз сіздің жұмыспен жұмыссыз ретінде тіркелініп, сіздің жолдасыңызға жұмыс тауып беруге болады бізде. Жұмыспен қамтамасыз етіледі. Содан барып сіз жаңа үй мәселесі бойынша сізді, яғни кезекке ма, кезекке барып қояды. Иә, сол барды ғой, сол Форте банктен ашырып көр екен сіздерге счетті. Счет ашырып көр екен сол банк. Ол кез келген екінші деңгейлік банктен счет ашырып көр. Бізге именно солай жазып берді, не берді ғой андай. Сонда Форте банктен ашырасыр именно деді бізге. Біз Форте банкке барып едік, ол жерде бір не болып қалды, ашпады күйеуіме. Проблема болып қалды. Қалдира ханым, алып қосарыңыз бар сияқты. Мен айтып кеттім бар.
кеше елбасы өзінің съезде берген тапсырмасында көп балалы аналарға сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтер туралы айтқан болатын. Бүгін таңда енді барлық аудандар деп есептеймін, тұрғын үй қатынастары заңына өзгеріс енгізуге ұсыныстар берді. Өзгеріс енген жағдайда, мысалы, көп балалы аналардың кезектілігі бөлек болуы да мүмкін. Қазір, мысалы, 2-3% несемен несе алу, сатып алуымыз, арендалық дейді, жалға алу сияқты пәтерлер болады, сондықтан кішкене штамдық жасап, күте тұрсақ болады. Енді Әлия ханым, бұл кісі Шымкент қаласының тұрғыны, бәлкім бағыт-бағдар беруге көмектесетін шығарсыз, е? Сіз жұмыспен қамту орталығына келдіңіз. Жаңағы сіз атаулы әлеуметтік көмекке сіз құжатыңызды тапсырып қойғансыз, ол автоматты түрде есептелініп сізге төленеді, және оған сізге ол сіздің ұялы телефоныңыз бар, біз сізге оның бойынша хабарласамыз. Және өзіңіз айтып отырсыз, жолдасыңыз жұмыссыз ретінде тіркеліп тұр, иә. Сол себептен сіздің жұмысқа біз жұмыс тауып беріп, бізде сіздің күйеуіңізді жұмысқа орналастырамыз. Уақытша жұмыс орындары бар, және бізде вакансия бар, 3000-ға жуық. Сізге міндетті түрде жұмыспен қамтамасыз етіледі. Түсінікті. Енді құжат мәселесі төңірегінде біраз сұрақтар бар екен. Бәлкім сізге келіп жатқан аналардың қатары осы секілді аналар ғой. Көмектесуге мүмкіндік бар ғой? Әрине, бұл бойынша көмектесуге мүмкіндік бар. Жаңа жоғарыда айтып өттім, құжат бойынша заңгерлік жағынан, құжат толтыру жағынан өте, былайша айтқанда, кедергі келтіріп жатқан аналар саны өте көп. Осыған орай біз алдағы уақытта 30 сәуір күні, уақыт әлі белгісіз, аналарға арнап құжат толтыру бойынша, құжат бойынша семинар өткіземіз. Семинарға қатысу тегін. Егер қатысамын, көремін десеңіз, қай күні? 30 сәуір күні, Алла қаласа, бірақ қай жерде, қай уақытта екен, тағы қосымша хабарлайтын боламыз. Түсінікті. Жәрдемақыны шынымен зәру жандар алсын. Дәл осындай елбасының тапсырмасынан кейін үкімет пен атқарушы органдарға қатаң міндет жүктелінді. Және де қадағалауда қатаң түрде қолға алынып жатыр. Сондықтан аналарға құрмет барлығымызға міндет екенін еске салғым келеді. Қадірлі көрермен, көзайымның кезекті саны осымен тамам. Келесі бейсенбі бесін уақытында қайта қауышқанша аман сау болыңыздар.